Сәлем, достар! Менің есімім Асқар Абубакиров. Біз осы күннен бастап үлкен бір әлеуметтік жобаларға көмек көрсетпекшіміз. Ол не деген? Қазіргі таңда біздің іскер азаматтар, кәсіпкерлер немесе осы әлеуметтік салада жүрген көптеген біздің азаматтарымыз мына әлеуметтік төмен жағдай семьяларға көмектеседі немесе жастарға көмектесіп тұрады. Көптеген жобалар бар, бірақ оның біразын білеміз, бірақ көпшілігін біле бермеуіміз мүмкін. Сондықтан біздің мақсатымыз қазіргі таңда осы саланы әрі қарай дамыту. Сонымен бірге мына әлі де ашылмаған қаншалықты жобалар бар, осы жастардың ұйымдастырып жүрген немесе мына әрбір аймақтарда істеп жүрген біздің мына жастардың әлеуметтік жобаларын көрсетуіміз керек, насихаттауымыз керек, соны әрі қарай кішкене жолдарын көрсетуіміз, ауызбіршілік болып, сол жобаларды тек қана өзінің аймағында емес, өзінің ауылында емес, өзінің қаласында емес, осы бір республика деңгейде де жақсы тәжірибелер көрсетсек, көптеген үлкен бір жақсы нәтижелерге жетеміз. Сондықтан сіздерді, егер өздеріңізде бір қызықты, креативті, енді жаңа форматты жобаларыңыз болса, біздерге жазыңыздар, көрсетіңіздер, айтыңыздар. Біз соны көмектесуге, оны жариялауға, оны керекті, қажетті адамдарды табуға, қажетті ресурс табуға көмектесеміз. Соны осындай ниетіміз бар. Сондықтан бірге жұмыс жасайық, бірге атсалысайық, көптеген жақсы жобаларға кез келеді деп үміттенеміз.